4 сынып оқушылары, біз сіздермен бірге сольфеджио сабағын әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі тақырыбымыздың аты фа минор. Бүгінгі сабақта сіздердің үйренетіндеріңіз фа нотасынан бастап минор гаммасын құрасыздар, және де фа минор тональдігінде минордың 3 түрін жазып үйренесіздер. Ендеше тақтамен жұмыс жасап үйренейік. Әрине мұның бәрі теория жазында үйренетін боламыз. Ал ендеше кеттік. Тақтада көрсетілгендей, мен фа дыбысынан келесі фа дыбысына дейін дыбыс қатарын жазып қойдым. Сендер білесіңдер, минор ладының тондық құрылымы қандай болатындығын. Ендеше соны есімізге түсіріп, тақтаға жазып қоялық. Тон, жарты тон, 2 тон, жарты тон, және де 2 тон. Алдымен жазып қоямыз. 1 тон, жарты тон, 1 тон, 1 тон, жарты тон, және 1 тон, және 1 тон. Мінеке, тонды құрылымды жазып қойдық. Ендеше осыған қарай біз әрі қарай тонды құрылымды құра берейік. Фа дыбысынан 1 тон құрамыз. Соль дыбысы, сольдан жарты тон, ля бемоль, ля бемольдан 1 тон құру керек екен, си бемоль, си бемольдан 1 тон до болып қалады, додан жарты тон, ре бемоль, ре бемольдан 1 тон, ми бемоль, ми бемольдан фа. Мінеке. Ал енді дыбыс қатарымызды оқиық. Фа, соль, ля бемоль, си бемоль, до, ре бемоль, ми бемоль, фа. Енді осы альтерация белгілерін кілт басына орналастыруымыз керек. Ол үшін біз альтерация белгілерін кілт басында орналасу тәртібі ережесін есімізге түсірейік. Си бемоль, ми бемоль, ля бемоль, ре бемоль, соль бемоль, до бемоль, фа бемоль. Ендеше алғашқы 4 альтерация белгісін кілт басына орналастырамыз. Си бемоль, ми бемоль, ля бемоль, және ре бемоль. Осыдан енді фа минор тональдігін латын әрпімен белгілейміз. Ф моль. Мінеке оны мұнда жазамыз. Ф моль. Келесі үйренетініміз минордың 3 түрі. Тағы да есімізге түсіре қояйық. Біз білеміз минордың 3 түрі бар екендігін. Біріншісі натуралды минор, екіншісі гармониялық минор, үшіншісі мелодиялық минор. Натуралды минор деп гамманың өз күйінде орындалуын айтады. Ендеше біз қазір сіздермен бірге гамманың тұрақты және тұрақсыз дыбыстарын тақтаға жазатын боламыз. Тұрақты дыбыстарды біз ашық түспен белгілейміз, тұрақсыз дыбыстарды қара түспен. Мінеке, жазып қойдық. Енді біз тональдігі фа минор болғандықтан фа нотасын біз бірінші басқыш деп белгілеп қоямыз рим цифрымен. Соль бұл жерде екінші басқыш, ля бемоль үшінші басқыш, си бемоль 4-ші, осылайша 5-ші, до, ре бемоль 6-ші басқыш, ми бемоль 7-ші басқыш, фа 8-ші басқыш. Бірақ міндетті түрде жақшаның ішіне 1-ші басқыш деп жазып қойымыз керек. Екінші түрі минордың бұл гармониялық түрі. Тағы да есімізге түсірейік. Минордың гармониялық түрі деп гаммадағы 7-ші басқыштың жарты тонға көтерілуін айтады. Мұндағы 7-ші басқыш бізде ми бемоль дыбысы. Сондықтан да ми бемоль дыбысын жарты тонға көтеруіміз керек. Ол үшін біз альтерацияның бекар белгісін қолданамыз. Ал ендеше гармониялық түрін тақтаға жазайық. Фа, соль, ля бемоль, си бемоль, до, ре бемоль, ми бекар, фа. Мінеке, бізде гармониялық минорда ми бекар пайда болды. Бұл гаммадағы 7-ші басқыш. Келесі минордың 3-ші түрі бұл мелодиялық түрі. Мелодиялық миноры деп гаммадағы 6-шы және 7-ші басқыштардың жарты тонға көтерілуін айтады. Бұл жердегі
алтыншы және жетінші басқыштар ре бемоль және ми бемоль болады. Ал қаны кейін оны тақтаға жазып көрсетелік. Фа, соль, ля бемоль, си бемоль, до, ре бемоль, ми бемоль және фа. Енді ре бемольді жарты тонға көтерсек, ре бекар болады. Ми бемоль жарты тонға көтереміз, әрине ми бекар. Ал енді мелодиялық минор гаммасын оқылық. Фа, соль, ля бемоль, си бемоль, до, ре бекар, ми бекар, фа. Тек ереже мелодиялық гаммада жоғары қарай 6 және 7 басқыштары көтеріледі, ал төмен қарай натуралды күйінде орындалады. Натуралды күй дегеніміз, демек гамманың алғашқы өзінің кілттік белгілері жазылады деген сөз. Ендеше жазылу үлгісін көрсетелік. Төмен қарай фа, ми бемоль деп жазамыз өз күйінде қалдыру үшін, және де ренің алдына да өзінің белгісін қоямыз, ре бемоль деп. Ары қарай дыбыс қатарын жазып қоя береміз. Ал енді оқиық. Фа, ми бемоль, ре бемоль, до, си бемоль, ля бемоль, соль, фа. Осылайша біз фа минор тональдығының 3 түрін жазып үйрендік. Ал енді сабағымызды қорытай келе, мынадай анықтама айтып үйренуіміз керек. Фа минор тоникасы, фа нотасы болып келетін минор лады. Кілттік белгілері си бемоль, ми бемоль, ля бемоль, ре бемоль. Әріппен белгіленуі ф моль. Ал параллель тональдығы ля бемоль мажор. Аттас тональдығы фа мажор. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сабақтың соңында мен қазір сендерге нота дәптерлерінде осының бәрі де қалай жазылу керек үлгісін көрсетемін. Келесі кездескенше.